Қайырлы күн, құрметті кітапхана оқырмандары! Бүгінгі бейнесабағымыз шахмат партиясындағы тағы бір мат түрін қарастыратын боламыз. Бүгінгі бейнесабағымызда біз спёртый матты талқылайтын боламыз. Спёртый мат дегеніміз бұл патшалық фигураның жеңілуіне өзінің фигуралары түрткі болады. Яғни патшалық фигураның өзінің фигуралары қоршау арқылы, я болмаса патшалық фигураның жүріс алаңдарын қысқарту арқылы қойылатын мат түрі. Яғни біз бұл жерде өзіміздің уәзір фигурамызды жертва жасайтын боламыз. Яғни біз қаралардың патшалық фигурасына шах беретін боламыз. Бұл жерде кеме фигурасы біздің уәзір фигурамызды жейді. Себеп патшалық фигурамен ала алмау себебі біздің піл фигурамыз қорғап тұр. Осылайша біздің ат фигура қаралар патшалық фигурасына мат жариялайтын боламыз. Дәл осылай патшалық фигураны өзінің фигурасы қамау арқылы спёртый мат қойылды. Яғни біздің фигурамызға ешқандай шабуыл жоқ.